Біздің компания Воронеждегі дәрі-дәрмек өндірумен айналысатын ұйым бірлестіктің құрамына кіреді. Өнімді өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қалнаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблетка машиналары, полимерлік пленка мен фольгаға таблеткаларды орауға арналған автоматты желі, және басқа жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Өткен жылдың басында біз пенициллин флакандарында биологиялық өнімді жеткізуге үлкен тапсырыс алдық. Пенициллин бөтелкелері ұнтақтарды, түйіршіктерді және сұлықтықтарды мөлшерлеттің шыны бөтелкелердің бұзылуын білдіреді. Біздің кәсіпорында тапсырысты жүзеге асыру жаңа жабдықты сатып алмай мүмкін болмады. Бізде құю және жабу алаңында пластикалық бөтелкелерді құюға арналған жабдық бар. Біз пенициллин бөтелкелерін толтыру және жабу үшін жабдық сатып алуды шештік. Шыршаларды жабу бұл шыршаларды автоматты түрде беру және біттеу процесі. Біз пенициллин құтыларын толтыру және тығындау үшін заманауы жабдық сатып алуды шештік. Ол бина препараты пенициллин құтыларға автоматты түрде беруді және құлуды қамтамасыз етуі тиіс еді. Мен біздің кәсіпорында бас инженер лауазымында 10 жыл жұмыс істеймін. Өз жұмысымды сапалы атқаруға және тек мамандармен жұмыс істеуге дағдыланғанмын. Мен құю машинасын таңдау мәселесіне бағытты қарадым. Мен интернетті жабдықты іздеу үшін пайдаланбадым. Өткен әдемі суреттің артында кәсібі емес адамдар жиі жасырылады. Мен Мәскеуде өткен фармацевтикалық өндіріске арналған жабдықтар, шикізат және технологиялар халықаралық көрмесіне қатыстым. Бөтелкеге құюға арналған машиналар әлемнің әртүрлі елдерінен көптеген кәсіпорындар ұсынылды. Мен өзімнің талаптарыма ең лайықты үшеуін таңдап, өкілдерден байланыс алдым. Таңдалған автоматты жабдық басшылықпен келісіліп, содан кейін жеткізу туралы келісім жасалуы керек еді. Кәсіпорынға оралғаннан кейін мен жабдық өндіруші кәсіпорындар өкілдерімен телефон арқылы хабарласа бастадым. Германиядан келген компания құюға арналған жабдықты жеткізуге келісті, бірақ ол жеке келіп, келісімшартқа қол қоюды өтінді. Өкінішке орай, мен Еуропалық одаққа бара алмадым, өйткені менде виза жоқ. Оны рәсімдеу процесі кем дегенде 3 айға созылады. Қытайдан келген бір компания өнім каталогын поштаға жіберді, мен ұзақ уақыт таңдадым, бірақ жабдық пенициллин бөтелкелерін толтыра ала ма? Құрылғының өнімділігі қандай екенін анықтай алмадым. Краснодардың үшінші өндірушісі мені тыңдап, үлкен тапсырыс көлеміне сілтеме жасау отырып, жабдықты тек 6 айдан кейін жасай алады деп жауап берді. Мен бас тартуға тура келді, өйткені машина қысқа мерзімде қажет болды. Көлікті табу керек болды, мен мұны өзім жасай алмайтынымды түсіндім. Бұл менің сенімділігімді азайтты. Алайда, бұл жерде маған Краснодар компаниясының менеджері көмектесті, ол фармацевтикалық жабдықты жеткізу бойынша маманға кеңес берді. Ол жабдықтың басқа нұсқасын табалды. Оның кеңесіне құлақ асып, мен Мәскеуден келген делдалға маманға жүгіндім. Содан кейін мен дұрыс нәрсені істеп жатқанымды әлі білмедім. Компания менеджері мені тыңдап, бөтелке материалы, қажетті өнімділік, жабдықтың қателігі туралы бірнеше нақтылайтын сұрақтар қойды. Мені оның кәсібі және іскерлік көзқарасы қуанды. Алдын ала кеңес алғаннан кейін ол пенициллин бөтелкелерін толтыру және жабу үшін жоғары жылдамдықты жабдықты ұсынды. Осы компанияның маманы жабдықтың өзін және оның мүмкіндіктерін ақын көрсететін машинаның ұсынылған нұсқалары бар бейнені поштаға жіберді. Дағындау бункерінен пенициллин құтыларын шинек бойынша резеңке қақпақтармен тығындауға жібереді және алюминий қалпақшалармен қысады. Жабдық құлу және тығындау процесіне әсер етуді болдырмау үшін мөлдір пластикалық қалқандармен жабылған. Қысатын дөңгелектер алюминий қалпақшаларды құтының молынымен тығыз байланыстырады. Бұл процесс екі айналмалы үстелдерде жүзеге асырылады. Осылайша шыны бөтелкенің максималды тығыздығын қамтамасыз етеді. Келісім шарт жасалғаннан кейін 40 күн өткен соң, біз пенициллин құтыларын толтыру және тығындау үшін жоғары жылдамдықты жабдық алдық және 3 аптадан кейін тапсырыс орындап, клиентке бина препарат жеткізе бастадық. Машина жақсы жұмыс істеді, ешқандай ақаулар болған жоқ. Бастапқыда мен өз тәжірибеме сүйене отырып, менеджерді таңдауға күмәнмен қарадым, бірақ мен әрқашан оқып, кәсіпқойға сенуден қорықпау керек екенін түсіндім.